Құрметті көрермен, бүгінгі күніңізге тек сәттілік тілейміз. Ендеше біздің қонақжай студиямызға жайғасқан меймандарымыз бар екен. Таныстыра өтейін. Ақтөбе облыстық ғылыми тәжірибелік орталығының психологиялық әлеуметтік қолдау бөлімінің әдіскер психологы Сәрсенғалиева Майра Тұрарбековна. Қайырлы таң. Қош келдіңіз, Майра. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Көркіңіз қалай? Өте келді, тамаша. Енді бүгін жалпы тұлғалық даму өзге емес, өзім айтам, өз жайымда тақырып аясында әңгіме өрбітіп жатырмыз. Енді осы бір тақырып барысында бірден есімізге психолог түседі. Енді даму барысында әрине психологпен тығыз байланыста болу керек деп ойлаймын. Жалпы осы ретте қазіргі тұлғалардың даму жайы, тұлғалық даму жайы өзіңіз бір шолып өтсеңіз. Мархабат. Рахмет. Ең бірінші енді тұлғалық даму дейміз, не болмаса өзіндік даму дейміз. Яғни американдық психолог Абрахам Маслоудың өзі айтқан екен, яғни өзіндік даму ол адамның өзінің мұқтаждығын қанағаттандыруға әрекеттеген екен. Яғни ең бірінші өзіндік даму өзінді танымнан басталады. Яғни адам өмір барысында өзін тани бермейді екен. Ежелгі Греция Аполлон сарайының қабырғасының өзінде де өзіңді таны деп жазып отыр екен. Яғни адам өзін бір қандайда уақыт немесе бір тығырыққа тығылған кезде өзгеріс қажет екенін туындаған сезет. Сол кезде өзіне ол сұрақ қояды. Яғни мен дұрыс жолға түстім ба, дұрыс жолмен бара жатырмын ба, болашағымды қалай елестетемін деген сияқты. Сол кездерде ол осы өзіндік дамуға келеді де неден бастарын білмейді. Сондықтан өзін танудан бастайды өзіндік тану, яғни ой ниет туындайды. Сол ой ниеттен бастап жауапкершілік туындайды. Яғни жауапкершілік қандай да бар айналасындағы адамдар, мүмкін ол біреуге тәуелді болуы мүмкін, біреу ықпал ету мүмкін, мысалы ата-анасы, немесе жолдасы, немесе достары, бірақ соның өзінде шешім немесе жауапкершілік адамның өзінде. Сондықтан жауапкершілікті өзіне алып үйренуі керек. Енді қадамды жайлап айтып келе жатырмын ғой, яғни келесі қадам ол жоспар, яғни арманнан мақсат туындайды. Яғни өзінің алдына мақсат қоя білу керек. Білесіздер, мақсаттың ірі мақсаттар болады. Орташа мақсат, одан кейін ұсақ мақсаттар болады. Яғни ірі мақсаттар ол болашақта, осыдан 10-15 жыл бұрын не істейді, яғни одан кейін не нәрсеге келеді, болашағында қандай отбасы, өзінің жеке тұлғалық даму кезінде не нәрсеге жету, қол жету, жетістік, соның барлығын елестете білу керек. Одан кейін енді ортаңғы ол бір 2-3 жылдықтағы мақсат болса, ұсақ мақсаттар ол күнделікті мақсаттар. Одан кейін жаңағы жайлық аймақ ынан шығу дейміз ғой, яғни зона комфорта дейміз. Сол мәселеден шыға білу. Яғни өзін өзі адамды ешқашан ешкім жетелемейді. Адам өзі содан шығу, қандай да бір әрекет жасауға ұмтылыс. Осы жайлық аймағынан шығу қарапайым бір әдіс немесе қарапайым бір тәсілі деуге болады, яғни өзің жұмысқа келе жатырған жолың. Сол жолды өзгерту. Немесе бір өзіңе мақсат қою, кішкентай ғана, мысалы, бір аптаның ішінде бір кітапты бітіру, немесе бір айдың ішінде бір кітапты оқу деген сияқты. Осындай ұсақ кішкентай мақсаттардан, яғни өзіне мақсат қою арқылы осы жайлық комфортынан шыға алады. Енді келесі, былай қараса, келесі қадам ол, яғни өзін өзі жаңа жауапкершілікті алғаннан кейін, одан кейін жайлық комфортынан кейін шыққаннан кейін өзі сол жолға жеттім деген жетістікке қоятын бір қандайда мақсат дейміз ба, яғни қандайда бір жетістік нәтиже. Міне от сол нәтиже арқылы ол өзіндік өзін дұрыстай алады. Яғни мен айтып тұрғаным ол қысқаша қадамдар, қысқаша жолы, сол неден жаңа өзіндік дамуға жету жолдары. Ал адамның өзіне деген сенімділікті қалай арттыруға болады? Қалай ойлайсыз, қандай да бір әдістері бар ма, немесе оның жаттығулары бар ма осы психологиялық тұрғыда? Әрине, адамның сенімділігін арттыру үшін бірнеше жаттығудан бастауға болады. Ең оңай тәсілі, былай қараса, таңертеңгілік ұйқыдан тұрғаннан кейін, сіздер білесіздер, біз жуыну бөлмесіне кіреміз. Соның өзінде айнаға қарап тұрып, өзіңе күшті, керемет, жақсы, жағымды сөздер айту. Ең оңай тәсілі. Менің тәсілім ол. Енді осындай тәсіл арқылы өзіңді өзіңе жаңағы сенімділік орнатуға болады. Одан кейін, әрине, өзіңе жағымды, сенімді орта іздеу.
Яғни, сенің қандайда кемшілігіңді үнемі айтып тұратын адам, ол әрине мүмкін айтады ғой, қазақта болсын, осы жаңағы достық жылатып айтады деген сияқты. Бірақ соның өзіне кемшілікпен қатар, сенің жағымды, жақсы жақтарыңды көре білетін адамдардың ортасында бола білу. Жаны ашитын адам болу қажет қой, жан-жағы, әрине. Енді тым асыра сілтеп жүретін, мысалы енді бізде ата-аналар бар, иә? Тым асыра. Бірақ соның өзінде жаңағы жағымды сөз естіп тұрған жақсы. Енді осы жерде тағы бір айтып жүрейін. Егер де сен жағымды сөз немесе жақсы сөзді естігің келсе, ең бірінші өзің айта білуің керек. Ол енді оңай жолы, яғни комплимент айту. Енді мына біздің ерлерге де бұл құлақ қағыс, яғни комплиментті қай жағдайда айтқан кезде, әйел адамда болсын, қандай адамда болса да, ішінен сенімділік артады. Егер адамдар айту қажет пе? Жо-жоқ, әрине. Жо-жоқ, әрине. Бірақ соның өзінде, сіз білесіздер, бізде әйел адам құлағымен жақсы көреді. Әрине. Сондықтан оны ест. Әйел адамның сенімділігі, ол ең бірінші өзінің қасындағы жолдасынан басталады. Сондай жақсы сөздер, жағымды сөздер. Мысалы, сіздер міне әріптестер ғой, әріптестен де жағымды сөз естіген өте керемет. Сондай сөздерді естіп тұрсаңыздар, ол адамның ішкі сенімділігін артады. Бірақ мысалы, енді сізге, мысалы Назерке, иә, сіз әдемі болып тұрсыз дегеннен гөрі сіз өте күшті, жақсы жүргізесіз, аман келді десе, ол уже сіздің жағыңыздан сізге сенім, сіздің сенімділігіңіз артады. Не осындай. Енді тамаша, енді қазіргі сәтте мен байқаймын, осы бір мүгедек балдар бар шыны керек. Сол бір мүгедек балдары да енді барынша ата-ана қандай жағдай болмасын, сол баласының өсіп өнуін қалайды ғой. Сол уақытта енді ата-ана тарапынан бір ауыр жағдай болады. Оларға не айтасыз, енді тұлғалық даму бар. Енді қазіргі таңда мүгедек балаларға арналған, мүгедек жандарға арналған қолдау орталығы бар, яғни ата-анамен жұмыс. Енді ата-ананың көңілін бөлу мақсатында баладан. Оларға не айтасыз? Яғни ең бірінші айтатыным, да, мына қоршаған орта, егер мүгедегі бар отбасы болса, ең бірінші оның ата-анасынан бастау керек. Баладан гөрі ата-анамен сөйлесе бастау керек. Яғни егер ата-ана өзіне толыққанды, өзіне сенімді, өзін жақсы көретін адам болса, онда ол өзінің баласына сол нәрсені бере алады. Түсіндіңіздер ғой, иә? Түсініп отырсыздар ма? Яғни егер ондай қолдау, ең бірінші қандай ол мүгедек бала болсын, ол жақсы толыққанды бала болсын, ол ең бірінші өзінің жақыны ата-анасынан соның көзінен сол үмітті дейміз бе, жақсы сөзді дейміз бе, әрекетті ол ата-анасынан күтеді. Сондықтан ең бірінші жағдайда оның ата-анасы сол сенімділікті сол балаға орната білуі керек. Енді ата-ана жаңа айтып отырсыз ғой, қолдау. Әрине, қазіргі мемлекеттік жағдайда қолдауды алып жатыр деп есептеймін енді. Бірақ соның өзінде ата-ана өзінің ешкімен қатыспай, немесе өзінің ортасында күйіп қалмау керек. Көбіне оны мына орта, мемлекеттік орталар алып жатыр ғой, мысалы балабақша болсын, көбіне ортаға қосып жатыр қазір сондай балаларды. Бұрын үй жағдайында тәрбиеленсе, қазіргі жайда мектепке. Бұл дұрыс па? Әрине, дұрыс. Өйткені бала, ол енді бала соны көріп, өзіндей балаларды көріп, қарым қатынасқа үйренеді. Өмірдің бір енді бір жаңағы шпағы дейміз ба, бір жағы былай болса, енді әрине баланың жүрегінде де бір ақаулық болады. Бірақ сол ақаулықты демеп жіберетін, оған қолдау беріп жіберетін оның қасындағы балалар болуы мүмкін. Оның класс жетекшісі болуы мүмкін. Яғни ересектердің арасынан, ата-анасынан бөлек деп тұрғаным ғой. Міне осындай жағдайларда ол бала жақсы өсуі мүмкін. Сонымен қатар, егер ата-ана өзінде ақаулық болып жатса, әрине мотивациялық дейміз ғой, мотивациялық жаңағы әртүрлі бейне роликтерді қараса, ата-ана өзінің жағынан, балаға көрсетсе сол жағынан, жетістікке жетіп жатқан қанша әлемде мүгедектер бар, соның барлығын немесе оқып, әртүрлі әдебиеттерді оқу арқылы балаға сондай жақсы талпыныс, ұмтылыс берсе, ата-ана тарапынан болсын, онда ол кезде бала ешқандай өзінің мүгедек екенін немесе бір қандай да ақаулығы бар екен байқамай да қалуы мүмкін. Ал қазіргі таңда қандай да бір тұлғаның мысалға бір ортаға бейімделе алмауы, ішінде деген бір сенімсіздіктің болуы, немесе кейбір жандармен өзін салыстыруы, немесе өз-өзін бағалауы осы бір бала кездегі бір ата-ананың жүрген бір қателігінен болуы мүмкін. Осы тұста ата-ана балаға қандай тәрбие беру керек бала кезде мысалға? Енді осы жерде айтып кетейін. Ең бірінші, қандай адам болмасын, иә,
Ол бала болсын, ең бірінші оның сенімділік, сенетін ортасы ол атана. Ең бірінші оның сенетін адамдар, оның өмірге келгенде көргені оның атаналары. Қай кездеде, мысалы, біз айтып жатамыз ғой, енді бала бақшадан көрі мектептерде әртүрлі жанжалдар, мысалы, ұстаздармен туындап жатады, басқан ересектермен туындап жатырған кезде, ол бәрі бір ең бірінші ода тұратын оның атанасы. Енді атана сол әзде қандай тәрбие беру керек? Біз ұмытпауымыз керек, ересек атана өзін көрсету арқылы баланы тәрбиелейді. Кейбір атаналар білем, мысалы, мүмкін әкелер соның ортасына, мысалы, айта жатады, балам, болашақта сен былай істе, былай істеме, былай болу керек деген кезде. Бала, әрине, ол сөзді есту мүмкін, естімеуді мүмкін. Бірақ ол тәрбиеленеді тек атананың әрекет арқылы. Яғни атана не айтады, не істейді, соған қарап бала тәрбиеленеді. Сондықтан баланы тәрбиелемес бұрын атана бірінші өзінен бастауы керек. Осындай жаққа көп көңіл аударған дұрыс. Ол жайында Майра ханым айтып жатырмыз ғой, бәрі тәрбиеге тікелей байланысты, үйдегі қарым-қатынас, бала мен ата-ана арасындағы байланыс. Енді қазіргі таңда өмірімізде түрлі жағдаяттар болып жатыр. Ұрып, соққы, енді ол да бір тәрбиенің бастауы деп білем. Не себепті оған, не түрткі, осындай бір жастардың арасындағы бір соққылар болып жатыр. Енді тіпті өлімге дейін апарып жатыр, оған не айтасыз? Енді ол қайтадан осы отбасылық тәрбиеге келем. Егер бала өзінің өміріне қанағаттанса, оның мұқтаждығының барлығы қанағаттанса, онда бала ешқандай былай қараса, біруден ұрып тартып алу, балаға сөз айту деген нәрселерден аулақ болады. Бірақ енді балаларының арасында кекілжің туындайды. Әрине, әрқайсы әртүрлі отбасында тәрбиеленген, әркімнің мінез құлқы әртүрлі. Бірақ сол арада өзін өзі алып шығатын, немесе өзін қандай да бір кекілжіңге апармайтын балада бір түрткі болу керек іштей. Ол түрткі әрине қайтадан ораламыз, оның барлығы отбасына кішкентай кезден тәрбиеленеді. Осы айтармын, осы жағынан. Ал өз-өзін жақсы көрумен өзімшілдіктің қандай айырмашылығы бар? Өзін-өзі жақсы көру. Кейбір жандар шатастырып жатады сонда. Әрине. Өзімшілдік енді ол үнемі тек өзінің мұқтаждығын орындау. Өзіне қажетті нәрсені ала білу. Айналаға, қоршаған ортаға ешқандай нәрсе бере алмау. Міне өзімшілдік деген сол. Енді өзін жақсы көретін адам ойын айналасында жақсы көреді. Өзін сыйлайтын адам айналасында сыйлата біледі. Міне соған көңіл аудару керек. Қазіргі таңда әлеуметтік желілерде, мысалы, көбіне блогерлердің өзінің бір осы даму туралы, тұлғалық даму туралы өзінің бір курстар шығып жатыр, қандай да белгілі бір кітаптар шығып жатыр. Осы тұрғыда осыған көзқарасыңыз қандай, қайсы дұрыс, қайсы бұрыс? Енді дұрыс емес деп айта алмаймын. Ол адамдар да өздерінен өткізіп барып сабақ өткізіп жатыр деп ойлаймын, есептеймін курсты мысалы. Енді мына біз адамдар сол курстарды не болмаса теледидар арқылы, не болмаса кітап арқылы оқып, осындай өзіндік даму туралы, өзіне қажетті, өзіне бейімді нәрсені ала алады. Мысалы, осы мотивация туралы мен өзімді көптеген бейнероликтерді қарап өттім. Мысалы, біреуі маған қуат берген жоқ. Екінші бейнеролик, ол шамал энергия, жақсы, жағымды, өзіме ұнайтын, өзім істей алатын нәрселерді бере алды. Сондықтан сол бейнероликті әрине үнемі қарап тұруға өзім алдыма қойдым. Сол сияқты әрбір адам өсу үшін ол курс өте ма, ол кітап оқи ма, ол өзі біледі. Яғни өзіне бейім, өзіне ұнайтын нәрсені таңдай ала алады. Тамаша, енді Майра ханым соңғы сауал болсын. Осы ретте бізді ата-аналар, жасөспірімдер, балалар тамашалап отырған болар. Енді осы ретте өзіңізден бір кішігірім мотивация болсын. Сенімділікті арттыру мақсатында, алға қойған мақсатқа жете білу мақсатында сізден мотивация сұраймыз. Енді психологпен енді шыны керек бір кішігірім 10-15 минуттың шамасында бізде бір рахаттан қалған секілдіміз. Енді мотивация. Осы кезде енді тек айтатыным, мысалы, біз енді былай қараса біраз жасқа келдік қой. Ең бірінші қандай да бір мезетте болсын, қандай да бір мерзімде болсын, өзіңе сарапта өткізе білу, талда өткізе білу. Яғни өзің өмірің не нәрсеге келді, не нәрсеге сен жеттің деген сияқты. Және болашаққа мақсат қоя білу. Енді солай деп есептеймін. Мотивация
былай қараса, біз балаларға былай деп айтамыз. Ең бірінші, сен болашағыңды елестетіп көр. Қазіргі таңда мысалы сабақ беріп жатқан кезде, мен колледжге сабақ беретін, сабақ берем, сол кезде сұрақ қоя жатам оларға. Болашағыңды сен қалай елестетесің? 10 жыл, 15 жыл. Міне осыған бару үшін сен қандай қадамдардан өтуің керек деген сияқты. Сол кездерде балдарда енді әрине әртүрлі сұрақтар болады. Сол кезде оларға айтатын болашаққа ұмтылыс болу керек. Әртүрлі әрине жаңа айтқандай әртүрлі жерлерден, кітаптан, әртүрлі жаңа источник дейміз, осы жерлерден кітап оқып, алып, соны өмірге қолдана білу керек деп есептеймін. Дұрыс айтасыз. Өте керемет. Рахмет сізге келіп, бізге келіп, осындай бір керемет сұхбат бергеніңізге, әрине сізге болашақта шығармашылық табыс тілейміз.